You really know how to make me cry when you give me those ocean eyes. I'm scared. Достар, тағы да сәлем дегім келеді. Бүгін мен сіздерге алдыңғы видеода уәде еткенімдей, Happy Modтан Toca World'ты қалай скачать ететінін үйрететін боламын. Как обычно, бұны удалить етіп, Happy Modқа кіретін боламыз. Happy Modты Play Markеттен де немесе Google'дан да жазып ала беруге болады, но разницасы жоқ деп ойлаймын. Одан кейін Happy Modқа осылай кіргеннен кейін Toca Boca дейтінді жазамыз. Ең бірінші шығып тұрған Toca Life World'ты басып, устанавливать дейтінді басамыз. Ол сразу толады, көп уақыт алмайды. Вот. Енді өзі осылайынан кетеді. Установить етеміз. Енді открыть дейтінді басамыз. Алдыңғы видеода айтқанымдай, бұл көп уақытты алмайды. Сразу міне далее басамыз. Разрешить, разрешить. Ну, вот. Кевин Тока, ну, менің Илья персонажымның аты. Ал екіншіден, мен Джейкпен айырылыстым десем де болады. Оны видеоға түсірмедім, ал менің жақында подружкам келеді. Сол үшін біз үйді құрайтын боламыз. Ну вот. Қазір мен осы видеодан кейін тағы да видео түсіретін боламын. Ну, бұл видеоны лайк басып, тіркеліп, мені қолдаңыздар. Всем пока-пока. You really know how to make me cry when you give me those